6-шы ерекшелігіміз, қысқа-қысқа тезірек өтуге тырысайын бауырлар. Иә, өткені саны өте көп. Бүгін көреген қаншасын өте аламыз? Иә? Әрқайсысына тоқталуға болады, бірақ қысқа-қысқа тезірек бітіргім келіп жатыр иншалла. 6-шы біздің ерекшелігіміз Annahu ya'tani bil awatif al insaniyya wa yuwajjihuha al wajhatin sahiha allati taj'aluha ada khayr wa ta'mir. Bizim şeriatımız din İslam adamın senimdir, sezim müşelerimiz var mı? Yestu, körü, damın bilu, iskeu degen sekildi. Adam sezimleri var. Birege renjip qalu kömüliniz var. Quanıp ketu. Ya, marhayıp. Onday sezimler var adamın boyunda. Osı sezimlerdi şeriatımız eskirgen. Осыған да қатысты шариғатымызда көп мәселе көтеріліп, адамның сенім, сезім мүшелеріне қарай. Ал басқа дін өкілдерінде, басқа нелерде бұндай сезім мүше мүлдем айтылмаған да, оны өздері де жауап бере алмайды. Біздің шариғатымызда 6-шы ерекшелігіміз осы жер. Адамның сезім мүшелері ескерілген, сол сезім мүшелеріне байланысты да көп айтылады. Мысалы, Құран-Кәрімде самияны басы деп көп айтылады. Есту олардың, есіткеннен кейін олардың көрулері, олардың көрсетеміз оларға. Деген секілді біздің осы сезім мүшелерімізге де байланысты не көп мәселе нақты жауап берілген. 7-ші ерекшелігіміз біздің дініміз әділ дін. Әділдікке құрылған дінде келе жатырмыз. Дінімізде әділетсіздік деген нәрсенің өзі жоқ. Шариғат бойынша егер бір үкім шығарса, оны сіз де қолдайсыз, оны мен де қолдаймын. Ай бәрекел, әдем бол дейсіз. Қазақта сөйтіп айтқан. Туған биде, тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ дейді. Қараңыз, бабаларымыз осының бәрін осы жерден алған. Билердің өзі басқаңыз әділдік қылу керек, ол туысына қарамау керек. Туысына егер бұрмалайтын болса, имансыз деп есептеген. Туғанды биде иман жоқ дейді қазақ айтады. Біздің дініміз әділ дін екен, бұл әділдігінде бірдей. Мұсылманмен де, мұсылман емес адамдармен де досың бола ма, сенің дұшпаның бола ма, иә? Туысың бола ма, көршің бола ма? Шариғатымызда әділдік таразысын қояды, бірдей айтылып тұра береді. Мына кісі мен туысым болғандықтан бұған екінші сөз айтуға болмайды мен. Иә? Мына кісі жаңадай бір дұшпаным болса, оған қатты үкім шығарып жүруге болмайды. Шариғат бойынша не ол? Біздің дініміз сондай. Омар ибн Хаттабтың уақытында бір христиан жігітті бір ауылдың мұсылман жігіттері соққыға жығып өлтіріп қойған соны. Сот болады. Сөйтіп сол жерде Омар ибн Хаттаб қатысады сотқа. Иә, сот жүріп жатыр. Қазилар сол кезде кейбір адамдар айтып жібереді. Яғни өлген адам мұсылман емес қой дейді. Мұсылман емес қой енді. Не болсын шы мына жігіттерді соттап атсыңдар деген сөз айтады да. Сөз Омар ибн Хаттаб сол кезде сөзге араласып кеткен жері бар, айтқан жері. Орнынан тұрып айтқан: "Ей халқым" деген. "Егер" деген. Осы сол христиан жігіттіге көмек өлуіне көмектесіп, бүткіл ауылға көмектескен болсаңдар, ауылдың бәрін өлтіртем деді. Біздің дініміз сондай. Кім соған септігі тиізде сол баланың өлуіне? Бәріңді соттаймын деді. Бәріңе өлім жазасы шариғат бойынша. Құран-Кәрім Алла Тағала сөйтіп айтқан: "Қанға қан, жанға жан, көзге көз, тіске тіс, құлаққа құлақ" дейді аятта ашық айтады. Бауырлар дұрыссыңыздар, мына кісі не айтып кетті демеңіздер. Өлтірге болады екен ғой деп. Жоқ, қазір сот бар, үкімет бар, заң бар. Ол басқа әңгіме. Әрине, заңның алдында үкіметте, сотта дәлелдену керек. Өрде куәгерлер мен әрине. Төрт куәгердің бәрі мойындау керек. "Иә, осындай болды" деп. Біздің дін әділдік дін ба, әділ емес па? Әділ дін. Мысыр мемлекеті. Қараңыздар, дінді қабылдауына осы діннің әділдігі болып кеткен, сол бүткіл халық дінді қабылдап кетті. Иә? Оның бір дәрісінде айтып бергенмін сіздерге, естеріңізде болса. Естеріңізде ма? Шығып кетті ма? Бәрекелді. Амр ибн Ас радиаллаһу баласы, сол жердегі бір қыптилық христианның баласы екеуі сөзге келіп қалып, не деп айтты сол кезде? "Мен генералдың баласымын. Біздің сендер аяғымыздың астындағы халықсыңдар. Біз болмасақ сендер ешкім емессіңдер" деп сондай сөздер айтып, ана несімен ұрады ғой таяғымен. Ол христианның баласы үйіне әкесін айтып барады. Әкесі Хаттаб, Омар ибн Хаттабқа, халифаға барады. Сөйтіп халифа не істейді ол жерде? Омарды, кімді? Амр ибн Асты, жаңа генералды шақырады. Баласын шақырады. Сөйтіп жаңа таяқ жеген христианның баласын шақырады. Яғни кім көрді, кім қатысты, бәрін сотқа шақырады. Әділ ғой біздің дініміз. Сөйтіп халифа өзі қарап отырады. Сөйтіп жаңада қазилар бәрі анықтаған соң, христианның бала оныңқы дұрыс болып шығады да, мұсылманның жігітінің дұрыс емес болып шығады. Енді жазасын берейін деп жатқан кезде, оманың қатып тұра тұр енді деді. Өткен жаза кішкене сәл аз болайын деп тұр.
Оман хаттап адил ғой, Фарух пайғамбарымыз оны Фарух деп айтқан. Ақ пен қараны ажырататын адам бол. Тұра тұр асып қойын деді. Сөйтті де жаңа христианның баласын шақырып алып бергеші деді. Қолындағы сүйем жүретін таяғын христианның баласына берді. Сөйтіп мына таяқ пен ана кімнің баласын ұр бар деді. Генералдың баласын. Және сондай сөздерді айтып ұр деді. Ол не деп айтқан еді? Мен қолбасшының баласын, сендер біздің аяғымыздың астында деп айтқан еді ғой. Сол сөздерді қайталап деді. Қалай болады біз бәріміз қарап тұрайық деді. Бар ұр әкесін танып деді. Сөйтіп жаңа христиан жігіт бала барып, жаңағы мұсылман Амр ибн ас-тың баласын таяққа жығады. Ол ақысын алып болғаннан кейін қайтадан таяғын берген деді. Енді асықпа, енді бар әкесін ұр деді. Баласын дұрыс тәрбие бермегендіктен әкесін ұр бар деді. Сол кезде мұсылмандар орнынан тұрып кетті дейді жаңа жерде. Қараңыз? Енді ақысын алды ғой, болды ғой деген кезде жоқ деген. Енді әкесін тәрбиелейміз деген. Баласына дұрыс тәрбие бермегендіктен. Бала кетіп баратқан кезде христиандардың өздері сөзі шулап кеткен. Жоқ, біз разымыз болды. Ана әкесі баласын шақырып алды деді. Ей балам, қимылдама. Сен ақыңды алдың. Әкесінің не шаруаң бар оның? Тиіспе оның әкесіне. Деп, сіздерге рахмет, біз ақымызды алдық. Өте әділ дін екен сіздерде. Деп еліне қайтып кетті сол христиандар. Барды да бүткіл халқын осылай жинап алып, жаңа кісі насихат айтты. Ей халқым деді. Біреуің қалмастан дін исламды қабылдаймыз деді. Мен ақиқат дінді көзіммен көріп келатырмын деді. Мына мұсылмандар деді. Шынымен ақиқат діндегі әділ дін осыларда екен деді. Сөйтіп мысырлықтар не болды? Мұсылман дінін қабылдады субханалла. Қараңыздар, сол Омар ибн Хаттабтың бір әділдігінің арқасында бір қауым ел дінді қабылдап жіберді. Міне біздің дініміз сондай, Аллаға шүкір, әділдік дінге құрылған дінде келатырмыз алхамдулилла. Нахл сүресін келтіріпті 90-шы аятында инналлаха ямуру бил адл. Расында Алла Тағала баршаларына әділ болды бұйырды Алла Тағала дейді. Иә, отбасында әділ болайық. Қол астымыздағы өзіміздің қызметкерлерге әділ болайық. Көршіңізге әділ болыңыз. Туыстың арасында әділ болыңыз. Иә? Кез келген мәселеде әділ болуға Алланың бұйрығы бұл. Инналлаха ямуру бил адл. Расында Алла Тағала әділ болуға сендерге бұйрық берді деді. Бұл Алланың бұйрығы. Мына Алла Тағала айтып тұр. Әділ болуға бұл Алланың бұйрығы. Әділ орындаған кезде ол жерде бір хайыр бар, ол жерде Алланың бір баракаты бар иншалла.